Сәлем. Менің атым Айым. Бір, екі, үш. Мәссаған, мына робот күшті екен ғой. Күшті екен ғой мына Айым робот деген. Мәссаған. Матжан, Айым робот болып кеткен ғой, прикинь. Күшті ғой, иә? Иә, мына мынандай роботты көрген жоқпын мен. Аяла, Айым робот болып кеткен ғой, Айым. Иә. Көрдің ба? Иә. Міне, келді. Тәтті әкелді ғой маған. Тәтті әкелді ғой маған. Тәтті әкелді ма бізге? Иә. Қараңыздар, достар, Айым әдемі болып кеткен ғой, қараңыздар. Мынандай роботты көрдіңіздер ма? Мәссаған, мынаны қараңыздар. Үстінің бәрі Эльза болып жатыр ма? Мәссаған. Қолына қане, мынаны алайын, мынаны алайын. Қалай қосамыз мынаны? Пультпен қосамыз ба? Иә. Пультпен қосылмайды ғой мынау. Қайсы? Қолдарын қарайық мынаның. Қолдарында бар ма? Матжан, қолын ашшы. Вот, міне. Қане? Ема, мына қараңыздар, достар. Мына жерде қызыл и жасыл деген кнопкалар бар екен. Қызылды басып көрейін. Қосылған жоқ қой. Жасылды басайын. Мәссаған. Саған тәтті беремін. Мәссаған, мына қараңыздар. Күшті ғой мынау. Бізге тәтті бересің ба? Иә. Сенің атың кім дедің? Мен робот. Сенің атың Айым, менің атым Айым дедің ба? Мәссаған, күшті ғой мынау, Матжан. Иә. Маған енді тастап кетті. Сені тастап кетті ма? Кім тастап кетті? Біреулер тастап кетті ма? Апа. Апалар тастап кетті ма? Мәссаған. Мынаның ішінде шоколад бар ма? Иә. Мә, алып бер бізге. Бізге алып. Айла, кел, мына жаққа отыр, Айла. Міне. Мәссаған. Мәссаған. Мәссаған, мынандай шоколад берді ғой. Мә, маған да бердің ба? Күшті екен ғой мына робот, иә? Мә, мына роботты не істеп көрейікші, е, Матжан? Мына робот не істейді екен басқа? Не істей алады екен? Мәссаған. Мынаны басып көрейікші. Мә. Мә, мынау күшті ғой мынау, секіреді ғой. Қайсы көрейінші Мынаны мен? бас, мынаны бас. Иә. Мә, саған күшті ғой мынау. Мынаны басып көрейікші, мына мына кнопканы басып көрейік. Папа. Мәссаған. Мә, күшті екен ғой мынау. Мынаны басып көрейікші. Мынаны басып көрейін. Так, күте тұр. А, Дарико. Мә, күшті ғой мынау. Мә, күшті екен ғой мына робот, ә? Әдемі робот екен ғой мынау. Шаштарын қараңыздар мынаның. Мә, саған. Күшті ғой мынаның шаштары. Әдемі ғой, розовый мынау. Иә. Айым, Шашым келген. Шашың келген ба? Мә, саған бізге тағы тәттілер алып келдің ба? Иә. Кәдімгі тағы тәттілер шығаршы мына сумкадан. Мына сумканы ұста. Тағы да тәтті бар дейді ғой ма Айымда? Иә. Тағы да тәтті бар ма? А, біткен сияқты еді ғой. Тағы тәтті бар ма сенде? Иә. Қане, ашып көрсетші. Қайсы? Тағы қандай тәтті бар? Мә, мынау не, агуша ма? А, Айым? Күшті екенсің ғой сен, иә? Не қоясың? Мә, саған. Тағы бар ма тәттілер? Иә. Қане, көрсетші, ашшы тағы да. Тағы да тәттілерің бар ма? Сенде бітпей ма не тәттілерің, Айым? Күшті екен ғой, иә, Матжан? Аяла? Ей, ей, не істеп жатсың? Ей, Айым робот күшті ма? Мына киімнің күшті екен ғой. Киімі күшті ма? Иә. Мә, Дарико екен ғой мынау да, анау да, иә? Иә. Мынау да Дарико ма? Мә, мынау да Дарико екен. Қане, тағы тәттілер бар ма? Көрсетші. Мә, саған чупа чупс дедің ба бізге? Мә, саған. Сенің тәттілерің бітпейді екен ғой, Айым. Сок бересің ба бізге енді? А? Сок бересің ба? Папа, мынандай. Е? Ата қой, қой. Мә, бізге сок беріп жатыр, қараңыздар. Мә, саған. Папаны қой. Болды ма, Айым? Тәтті бар ма тағы да, бітті ма? Папа, мен. Бітті. Мә, саған. Ұрам ба? Мынаны алып қояйын, иә, шетке. Сосын ұрам. Қой мен. Ә, Айым, басқа сен басқа не істей аласың, Айым? Мен қоямын. Басқа не істей аласың? Ұрам. Кімді ұрасың? Атаны қой. Atan. Матжанды ұрасың ба? Папа, мен деден аш. Мә, саған. Мә, мынаны қараңыздар. А? Мә, саған. Қол күрестіреміз дейді ғой, Матжан мен Айым. Қараңыздар. Аяла, қаш, қаш. Қол күрес. А? Қол күрестіреміз дейді. Тоқтаң, тоқтаң, тоқтаң. Қайтадан бастан. Бір, екі, үш деп санаймын ма? Айым, мына жаққа қолын қойып ал. Мына жаққа қолын қойып ал, Матжан, сен де қолын қойып ал. Қане, маған қараң. Маған қараң. Бір, екі, үш. Мә, саған, робот күшті екен ғой. Роботтың күші көп екен ғой. Сенің зарядкаң өлмей ма? Зарядкаң бар ма? А, Матжан. Айымның зарядкасы. Ей, Айымның зарядкасы отырып қалды ғой. Не істейміз енді? Мен заки қоясың да. Зарядка қоямыз ғой. Оның зарядкасы қайда? Зарядкасы жоқ қой. Е, көзін ашып, көзін көрейінші. Көзі жұмыл, а, көзі жұмылып жатыр ғой мынаның. Бұны жібер. Мына пульті қайда? Айымның пульті қайда? Мә, мынау жасамайтын, қара. Зарядкасы отырып қалған мынаның. Зарядкасы отырып қалған ғой мынаның. Мә, саған. Мынаны басып көрейін. Мә, мынаны басса да қосылады екен ғой. Мынаны қараңыздар, достар. Папа. Күшті екен ғой. Сәлем. Менің атым Айым. Біздің Айымға ұқсайды, иә? Қойсайшы, мынаны, қызық қой. Басып көрейікші. Нақа, нақа. Мынаны басып көреміз ба? Мынаны басып көрейік. Мә, мә, мынаны қараңыздар, мынау айналады екен ғой. Ана бітіп істей. Күшті екен ғой, иә? Папа, маған істемеймін. Мынаны басып көрейін. Мә, мынаны басса отырады екен. Мынаны қараңыздар. Так. Мынаны басып көрейін тағы да. Мә, мынаны басса, Матжан, мынаны басса тұрады екен ғой, прикинь. Қарашы, мынаны басса отырады, мынаны басса секіреді, мынаны басса айналады екен. Нақа басы көйлек түсті ғой. Ама? Иә. Мынаны басып көрейікші. Ә, өшіп қалды ғой мынау. Мынаны басса өшіп қалады екен. Мынаны басса, мынаны басса қосылады, мынаны қара. Әне, қосылды. Ай, мен бақсы қояйыншы. А? Папа, мынаны. Өшіп қалды ғой, Матжан. Нақа басы көйлек қызық екен. Ама? Мынау не істейді екен? Папа. Жоқ, мына кнопкалар жасамайды, прикинь. Мына кнопкалар жасамайды екен, Матжан. Папа. Қазір бір секіріп көрейін. Мен озмайын. Мә, саған күшті секіреді екен ғой мынау, иә? Мынаны басып көрейінші. Папа. Мә, саған. Аяла, Айым робот күшті ма? Папа. Саған тәттілер әкеліп бере ма? Иә. Мынаны басып көрейін. Заряд өліп қалды ғой Айымның. Мынаны қара. Прикинь, Матжан, заряд өліп қалды тағы да, иә. Тағы да зарядкасы өліп қалды. Мынаны не істейміз? Қане, мен қызық ойнамын. Қосылмайды, зарядкасы өліп қалды. Достар, осымен біздің видеомыз бітті. Сіздерге қалай, Айым робот болған ұнады ма? Біздерге ұнады. Біздерге тәтті барлығын берді ғой. Төбелесті Матжанмен, билеп берді, өлең айтты. Видео ұнаса, комментарий жазып, лайк басып, подписка жасап кетіңіздер. Сіздермен болған Айбазар каналы. Қош сау болыңыздар, достар.